Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Өтініш, біліп жүрегімге жазыласыздар ма? Иә, осыны басып қойсаңыздар, міне, осылай, және осы видеоға лайк басып қойсаңыздар, мен қатты қуанамын. Міне, бір бастым, болды. Дәл осылай сіздер де жасасаңыздар, мен қатты қуанамын. Так, осы жерге басамыз. Иә, осы жерге басқаннан кейін, иә, Country Life Maxi Hair деген аталады. Иә, осы көкке басамыз. Так, ашылады. Бұл жерде жалпы бұл дегеніміз не? iHerb жалпы американский компания, 1996 жылы Калифорнияда ашылған. Ғалымдар жұмыс жасайды бұл жерде. В общем, сенуге болады, иә, адамдардың пікірін бәрін оқуға болады. Өтірік емес бұл жерде. Тіпті өтірік, ана өтірік дегенде, ана халыққа ұнамаса, иә, осындай астында осындай пікір оқуға болады. Так, басайық. А, иә, увеличить етуге болады, иә, жан жағын бәрін осылай оқуға болады. Так, компания Country Life шығарған, ерлерге арналған, иә, шаш түсуін тоқтатады әрі шаш өсіруін банағыдай көмектеседі. Неше түрлі витамин бар, неше түрлі минералды бар, яғни химикатсыз. Так, давайте составын қарайық. Аха, төменге түсеміз. Иә, мынау тағы да осыған ұқсас заказ беретін тағы да адамдар осыған, иә, осымен қоса тағы да интересоваться етті. Так, бұл жерде бізде, қараңыздар, ингредиенттер не бар бұл жерде? Міне, составтарын қараңыздар: калорий бар, калорий жиров бар, всего жиров, витамин, рибофлавин, ниацин, витамин В6, витамин В12, так, фолиевая кислота, так, биотин. В общем, мына составтардың барлығы порциямен, иә, қандай процент, осыны көрдіңіздер ғой, қандай, иә. В общем, составтары минералды, иә, тыквенное масло. Ага. Так, қалай ішу керек? Взрослым мужчинам принимать по желатиновую капсулу в день, для лучшего усваивания принимать с пищей. Иә, врачпен консультация алу керек дейді алдын ала, алар алдында. Так, принимать, иә, тамақ, принимать тамақпен бірге ішкен дұрыс дейді жалпы, иә. Мына аш қарынға ішпеңіздер. Күніне екі рет ішесіздер, иә. Капсул ғой ішінде. Так, производительден қанша курс ішу керек, ондай жоқ, иә. Мысалы, өзіңізге банағыдай, иә, бірақ адамдардың жазуы бойынша 2 айда ішеді, яғни сонда екі упаковкасын алсаңыз болады. Бағасы, байқаған шығарсыздар, ондай арзан да емес. Алып бара жатқан маған, мен үшін қымбат, бірақ сізге қалай екен? Біреуін, пока біреуін ала тұрыңыз. Так, отзыв, мына рейтингісін қараңыздар, күшті, иә. Адамдар рейтинг, ана Google Play Market, App Store сияқты оценка береді. Так, оқиық. Міне, отзыв адамдар, асықпай оқыңыздар. Так, көрдіңіздер, самый полезный ответ қарайық, посмотреть. Так, отличные витамины, которые помогают росту мужских волос. В них есть биотин, который останавливает кругловые облысения. Витамин В5 дейді, пантон, иә, в общем, тоқтатады бана шаш өспей, бана кругловой, ну, айтпай ақ қояйын, біздерде шаш ең ортадан бастайды ғой ана түсу. Так, 3 ай қабылдадым дейді. Аха, иә, келесі. Так, фотолармен көруге болады. Фотолармен көріп қана қоймай, так, посмотреть, адамдардың пікірін оқуға болады. После COVID-19, о, менің шашым түспегеніне рахмет. Менде де дәл осы стресс болды, кәдімгі, шын, кәдімгі қатты стресс болды. Көрдіңіздер ғой, әр адамға стресс әртүрлі действовать етеді. Міне, біреуге сахарный диабет, мысалы, бір туысқаным сахарный диабет болды стресстің кесірі, біреу, в общем, сондай жаман стресс деген. Так. Шетелдерде, бүкіл әлемнен заказ береді бұл жерде. Так. Заказывала для мужа, но результат увидели не сразу. Все началось, что PFC стал выпадать, но муж сопротивлялся. Ешкім келгеш, иә, Күйеуім алып бердім дейді. 3 айдан кейін, иә, шашы өсе бастады дейді, иә. Густота ба, иә, уже қалың өсіп бастады дейді. Так. Иә, бірінші осылай асықпай, ерінбей оқыңыздар, сосын тіркеліңіздер, сосын заказ беріңіздер, иә. Заказ тіркелу де оңай, заказ беру де оңай. Карточкаңыз болса болды, сонымен төлей саласыздар, келеді. 18 мыңнан жоғары товар алып, тағы бірдеме қосымша алыңыздар. Кішкентайыңыз болса, тағы оған витамин алыңыздар. Мында асықпай іздеп отырғанда көп нәрсе таба аласыздар бұл жерде. Бұл кәдімгі бұл денсаулыққа арналған Алиэкспресстен кем емес. Волосы реально растут для тех, кто хочет мгновенно, говорю, я тез бана шаш өскен. Йо, достар, мен сіздерге өтірік зат реклама жасап отқан жоқпын. Реально бұл. Бұндай видео шығарғанда мен бірінші ойладым, не видео шығарайын деп. Иә, газеттен алып оқи салайын ба, әлде интернеттен алып оқи салайын ба дедім. Жоқ, болмайды, реально көмек көрсеткім келеді мен. Шын, ол айту оңай, так лимонмен бүйт, сөйт деп, ол народ, ну, кәдімгі реально міне, американский продукцияларға не жетсін. Так, болдым, достар, мен басқа дым айтпаймын, міне. Иә. Войти басасыздар, иә, создать аккаунт басасыздар. Так, сразу мынаумен де кіруге болады, Фейсбукпен, Гуглмен кіруге болады. Қараңыздар, почтаға тіркелесіздер ма, өздеріңіз білесіздер. Так, сіз товар заказ бере аласыздар, иә, вознаграждение, иә, мен айтпақшы iHerb туралы айтқам. Отслеживать свои заказы, иә, өзіңіз заказыңызды көре аласыздар, иә, скидка ала аласыздар арнайы сіздерге, иә. Иә, так. Бана аккаунт ашқаннан кейін, сосын мына ұмытып қалдым, мына іздеп отырмау үшін қайтып осыған басуға болады, иә. Сосын мынаны сохранить етуге де болады, жалпы алдағы уақытта немесе поделиться етіп, анағыдай керек болып қалып, мысалы, бана именно просто iHerb компаниясында продукция өте көп. Бұл енді мойындайын, реклама, реальный реклама. Мен бұдан да пайда тапқым келсе, бұдан да күшті заттар, күшті, бұдан күшті емес, андай пайдасы әкелмейтін өтірік зат реклама жасай аламын. Сол үшін де маған не береді, бірақ бұл реально, бұл мен бұның пайдасы аз, мен сіздерге міне пайдасы аз маған, бірақ пайдасы сіздерге көп, мен шын айтайын, міне Аллахтың атымен айтып отырмын мен. Так что мен бұл рекомендация десем де тілім барады, чем жарнамадан гөрі. Так, өзің ішіп көрдің ба десе, менде енді шашым түсіп жатқан жоқ, просто халықтың несі сұрауы бойынша. Так, неше күнде келеді деген сұрақ туындаса, енді бұл енді Америкадан келгеннен кейін 2 аптамен, иә, 1 айға дейін, иә. Бірақ көбіне кейбіреуі, иә, сіз өзіңіз таңдайсыздар анда жерде, ана мысалы Қазпочта, DHL деген сияқты. Енді Қазпочта жоқ енді, жалпы мысал ретінде айтып отырмын, иә, Boxberry деген сияқты. Иә, сондықтан доставка, в общем, 1 аптадан 1 айға дейін ғой. Енді түсініспеушілікпен қарайсыздар, қанша дегенмен, Америка Құрама Штаттарынан келіп жатыр ғой енді. Вот так что, иә. Так, жігіттер, мен сіздерге тағы да басқа заттар алуға кеңес беремін, иә, тек қана банағы емес, иә, қосымша тағы да 18 мыңнан, иә, бесплатно доставка, иә, тағы да бір қосып жіберіңіз, бана 12 мың ғой, оның үстіне тағы да бірдеме, иә, өзіңізге іздеп, ана кішкентайыңызға, балаңызға, өзіңізге витамин керек болар үшін ғой, жолдасыңызға деген сияқты, в общем. Так, не айтамын басқа? Біліп жүремінге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Мен сіздерге, мен шын айтайын, фуфло затын ұсынып отқан жоқпын. Жігіттер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, иә, аман болайық. Жақсы, жігіттер. Ассалаумағалейкум.